Облыс бойынша 379 білім беретін мектептер болса, оларда 115 мыңнан астам оқушы білім алады. Оқушылар санының азаюына байланысты бір бастауыш мектеп жабылып, бір орта мектеп негіз болып қайта құрылады. Ал Тасқыл ауданында бір бастауыш мектеп ашылады. 2022-2023 оқу жылына дайындық туралы баспасөз мәслихатында баян етілді. Жаңа оқу жылында 13222 бүлдіршін алғаш мектеп табалдырын аттағалы отыр. Олардың 69% дәрісті қазақ тілінде алуды таңдаған. Оқулықтармен әдістемелік кешендермен қамту үшін 1,727,000 теңге бөлінген. Мектепке жол республикалық акция аясында қоңырау соғылғанға дейін 7232 балаға жалпыға бірдей білім беру қорынан көмек көрсетілмек. Бұл мақсатта жергілікті бюджеттен қаражат қарастырылып отыр. Яғни мектеп формасы мен оқу құралдарымен қамтамасыз ету үшін бір балаға жұмсалатын шағын орта есеппен 37389-ды құрайды. Облыс бойынша ағымдағы жылдың 15 күнінде акция аясында 4154 оқушыға көмек берілді. Оның 2445-і жалпы білім беру қорынан болса, 1909 оқушыға спонсорлар есебінен көмек көрсетілді. Өткен жылы мектептерде 15372 ұстаз шәкірттерге дәріс оқыған. Биылғы оқу жылында сұраныс 210 маманды құрап отыр. Өңірде бұл бағытта кадр даярлайтын бірнеше жоғары оқу орындары болса да, қазақ, орыс, ағылшын тілдері мен математика, логопед сияқты мұғалімдерге сұраныс басым. Осы жылы өңірдегі 19 білім беру нысаны күрделі жөндеуден өткізілуде. Оның ішінде ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 14 білім нысанына 3680,1 миллион теңге және жергілікті бюджеттен 5 нысанға 491,6 миллион теңге қаржы қарастырылды. Жаңа оқу жылы қарсаңында 2 мектептің және 1 колледждің күрделі жөндеу жұмыстары аяқталады. Ал күрделі жөндеу жүргізіліп жатырған мектептерде оқу процесі сол елді мекенде әлеуметтік сала ғимараттарында ауылдық клуб, жатақханалар, мектеп-интернат ауылдық әкімдіктерінде ұйымдастырылады. Орал қаласы мен аудандарда тозығы жеткен, апатты деп танылған мектептермен үш ауысымдық білім беру мәселелері әлі де бар. Білім басқармасы басшысының орынбасары бұл бағытта жұмыстардың жүріп жатырғандығын айтады. Биылғы жылы бюджет есебінен 6 мектеп және инвестиция есебінен 2 мектеп КПО ББ компаниясының әлеуметтік міндеттемесі аясында 15 шағын жинақты мектеп, төтенше жағдай салдарын жою шеңберінде 1 мектеп құрылысы жүргізілуде. Жыл соңына дейін бюджет есебінен 6 мектеп пайдалануға беріледі. Нәтижесінде 3 апатты жағдайдағы оқушы орнының тапшылығы бар 2 мектеп және 3 ауысымды мектептердің мәселесі шешіледі. Алдағы оқу жылына дайындықтың барысы туралы сауалдар қойылып, тиісті жауаптар берілді. Айта кетейік, алғашқы қоңырау биыл 379 білім ордасында сыңғырласа, мектеп партасына 115 мыңнан астам шәкірт отырады деп күтілуде. Ақболат Мүсіржабұлы, Асланбек Саламатов, Айдос Қисымов, Ақжайық жаңалықтары.